Узашының қос ауылы Қызан мен Ақшамырауда сөзбен саз жобасының концерті өтті. Ауыл халқына рухани кеш сыйлаған ауылдағы мектептің 89 жылғы түлектері 35 жылдық мерекені тек өздері ғана тойламай, ауыл халқына рухани сазды кеш сыйлауды ойлаған түлектер сөзбен саз жобасын ауылға шақыртқан. Біздің енді 35 жылдық мектеп бітірімізге байланысты, сосын бір жағы мына Ақшамырау ауылының 90 жылдығына деген бір өзіміздің негізгі 35 жылдығымызды тойлау өтімізге өзіміз жиналған біздің ойда. Сосын осындай бір идея туылса, арамыздағы жігіттер осындай ауылдың осындай мерекесіне 35 жылдықты неге ауылда өткізіп осындай бір концерт ұйымдастырмасқа деген бір ойымыз келді. Сол себеппен жиналып осы екі ауылға бірдей, екі ауылды бөліп жармай, осындай екі ауылға бірдей концерт өткізейік. Ауылдан шыққан ақын, сазгер, әнші, соларды енді бұл сөзбен саздың негізгі бағдарламасы ауылдағы шықпай жатқан өнер адамдарын сахнаға шығару негізінде. Сол себепті ауылымызға бір осындай бір себебіміз дейсін деген ниетпен келіп жиналып жатыр. Рахмет, ауылдың адамдары бәрі жақсы көңіл күйде жиналып жатыр. Жақсы осындай өнерді сүйетін ауылымыз барына біздер қуанамыз. Бозашының кең даласы талантқа кенде емес, ауылда дауысы алты қырға естілер, күміс көме әншілер де қалам ұстаған ақын жазушылар да бар. Бұл қос ауылда туып, әр тарапқа қанат қаққан өнерлі ұл қыздар әуезді әнмен жырға бөледі. Ауылға деген сағыныштарын ән жырмен жеткізген өнерпаздар көпшіліктің көңілінен шықты. Ауылдың мына өнерпаздарының қойған концерті жақсы, бізге ұнаватыр. Мына Бердіхан Әлменнің жылда осындай ауылымызға келіп көңілімізді көтеріп, күздік көңілге бізді концерт қалтынбасы еңіліп, көп-көп рахмет. Аман болайық ауылымыз. Қуаныштымыз, ауылдың жастарының бәрінің белсенділіктері өте тамаша, мына 72 жылғы түлектерге сондай көп рахмет. Қызан мен Ақшамыраудағы сөзбен саздың 113-114 концерті жоба көпшілікке беймәлім әнші сазгерлерді халық алдына шығаруды, жалпы жұртқа таныстыруды насихаттайды. Бұл жолы да ауыл сахнасынан әраспаған талай өнерпаз ортаға шықты. Қызанның тек қана бір 20% өнерпаздары, 20% қана өнерпаздары концертке қатысты, қалған сай себептермен қатыса алмай отыр. Бірақ концерт өте жақсы өтті, өйткені халық өте керемет қабылдады, өйткені өздерінің ұлдарын көптен бері тыңдамаған. Өздерінің қыздары, мысалы, ең жақсы не? Мысалы, 20 жыл бұрын Батыс Қазақстан облысының Қаратөбесіне тұрмысқа шығып кеткен өнерпаз қыз ауылға келіп ән айтты. 20 жылдан кейін сахнамен қайтадан қауышты. Және ауылда қарапайым үлкен кісілер, біздің өзіміздің фишкіміз, жанды дауыста. Одан кейін халықтың сұрауы бойынша әркімнің жүрегіне біз белгі бере алмаймыз, жүрегіне әмір ете алмаймыз. Қос ауылдың берекелі тынысын мерекелі сазға бөлген кештің басты қонағы Сыр елінен келген әнші сазгер Үкітай Ерниязов болды. Қазақ эстрадасындағы найзағай болып, Бозторғай әні әндерінің авторы, ауылдағы көрерменнің алдында хит әндерін орындап, керемет көңіл күй сыйлап, қошеметке ие болды.